Қазығұрт ауданы Тұрбат ауылы округі Қызылдихан елді мекенінде келелі жиын ұйымдастырылды. Зиялы қауым мен билік өкілдері жаңа Қазақстанды құрудағы отбасының маңызы тақырыбында кезекті парасат пікірталас клубында бас біріктірді. Отырысқа аудан әкімі Арман Абдуллаев арнайы келді. Klub otursunda kazırı kezendegi en özekti meselelerden biri otbası kundulukları әңгімеге arkau boldı. Жиында otbasıdağı әкемен ананың rolü, bala tərbiyesi, bilimi жан-жақты талқыланды. Мәңгілігін ойлаған адам ұрпағының санасына ізгіліктің дәніне келді. Сондықтан жаңа Қазақстанды дамытуда отбасының маңызы ерекше деді әжелер алқасының төрайымы Ұлбосын Сәрсенбаева. Бұл тақырып өте ауқымды тақырып, себебі отан отбасынан басталады дейді. Әр бір отбасының бақытты болуы, отбасындағы бала тәрбиесінің маңызы, ерлі зайыптылардың түсіністікпенен бақытты шаңырақ құруы, міне осы мәселелерге халық болып, ел болып, үлкендер болып қалай қолдау көрсетеміз, көмек көрсетеміз деген мәселе талқыланды. Әр біріміз рухани жаңғыруды өзімізден бастап көпшілікке үлгі болуымыз қажет. Халқымыздың бай рухани мұрасы, әдеп жоралғысы әрбір жанұяны айрандай үйітіп, шырайлы өмір кешуге бастар құрал болмақ. Яғни еліміздің келешегі ұрпақтың тәрбиесі сөз болғанда, ұлттық тәрбие мен төл мәдениетімізді естен шығармауымыз керек. Өзіміздің кейінгі болашағымызға, ұрпақтарымызға қалай білім беруіміз керек, қалай тәртіп беруіміз керек. Елімізге, жерімізге деген сүйіспеншілігін арттыруымыз мәселелер көп көтеріліп отыр. Ағаларымыз, апаларымыз мына жерде төрайым мүшелерінің барлығы өз ойларын, пікірлерін барлығын айтты, өте керемет. Осы айтылған ой пікірлерін барлығын амалға асырамыз деген ойдамыз. Айтылған ұсыныстар мен пікірлер бойынша аудан әкімі Арман Абдуллаев игі бастамаларды жүзеге асыруға атсалысатынын жеткізді. Осы мақсатта тиісті шешімдер қабылдап, жалпы қоғам болып күресуге, насихаттауға, қажет болған жағдайда ашық диалог жүргізуге және бірлесе отырып шешу жолдарын қарастыруға дайын екенін жеткізді. Клуб мүшелері талқыланған мәселе бойынша тиісті қаулы қабылдады. Ендігі кезекті кездесу Сарапхана ауылы округінде жер мәселесі тақырыбында өткізілетін болып бекітілді. Қазығұрт ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Сапарбек Қалбутаев, Хилол Оразметова, жаңалықтар.